Европада пандемияның 7-ші толқыны басталды. Омикронның V4, V5 деген жаңа түрін тәулігіне 100-200 мың адам жұқтырып жатыр. Вирустың мутацияға ұшыраған түрлеріне тосқауыл қою үшін қарт құрлық елдері қайтадан сақтық ережелерін енгізіп, ревакцинацияны күшейтпек. Еуропадағы соңғы ахуалды баяндауға әріптесім Нұрсұлу Қасым қосылды. Нұрсұлу, COVID қай елдерде өршіп тұр? Германия, Франция, Италия, Испания, Грекияда, яғни туризм қызған елдерде өршіп тұр. Сондықтан дәрігерлер шетелдік туристерге Еуропаға саяхаттар алдында міндетті түрде екпе салдыртуға кеңес беруде. Себебі омикронның BA4, BA5 деп аталатын жаңа түрлерін жұқтырғандар арасында ауыр халде ауруханаға түсушілердің саны артқан. Италия мен Германияның кей аймақтарында қоғамдық көлікте, ауруханаларда тұрғындарға қайтадан маска кию міндеттелді. Тест тапсырып COVID анықталған азаматтар 5 күн оқшаулануы тиіс. Дәрі-дәрмек жөніндегі Еуропалық агенттік 60-тан асқандар мен тәуекел тобындағы азаматтарға бустерлік вакцинаның екінші дозасын салуға рұқсат етті. Сондай-ақ агенттік өкілдері вирустың мутацияға ұшыраған түрлеріне төтеп беруге қауқарлы жаңа вакцина қыркүйекте бекітілетінін мәлімдеді. Соңғы аптада Түркияда да вирус күрт күшейген. Қазір әріптесім Айдос Әшімұлы байланыста. Айдос, сіздерде шектеу шаралары енгізілді ме? Кеш жарық, Нұрсұлу. Иә, Түркияда да коронавирус жұқтырғандар саны күрт артқанымен әзірге ешқандай шектеу шаралары енгізілмеді. Дегенмен кей мамандар маска тағу режимін қайтарып 15 жастан төмен балаларға вакцина салу керектігін айтып отыр. Себебі соңғы 2 аптада вирус жұқтырғандардың саны 5 есеге көбейген. Қазір туристік маусым болғандықтан вирус жұқтыру ықтималдығы да өте жоғары. Мамандар тез таралып жатқан коронавирустың омикрон BA4 және BA5 штамдары екенін айтады. Ал елдің денсаулық сақтау министрі вирус жұқтырғандар көбейгенімен елде жағдай бір қалыпты екенін мәлімдеді. Себебі вирус анықталғандардың басым бөлігі симптомсыз, немесе коронавирустың жеңіл түрі. Ауруханаға жатқандары некен саяқ. Дегенмен сақтық үшін 50 жастан асқандар мен созылмалы науқасы бар азаматтардың тағы бір вакцина алғандары дұрыс екендігін айтты. Вирустың жылдам тарап жатқанын естіген түркиялықтар екпе алуға асығуда, тіпті көптеген емханаларда ұзын сонар кезек пайда болды. Әйтсе де елдің денсаулық сақтау министрі дәл қазір қарбалас тудыратындай, немесе алаңдайтындай үлкен қауіп жоқ екенін айтып отыр. Түркиядағы коронавирусқа қатысты ақпараттар осындай. Студия. Рахмет, Айдос.